Сәлем, балалар! Менің атым Айжан. Бұл біздің үшінші сабақ. Санап үйренейік. Бүгін біз сіздермен қосуды ары қарай жалғастырамыз. 6 қосу 3 қанша болады? Әрине, 9. 4 қосу 2, бұл оңай деп ойлаймын. 6. 5 қосу 5. Саусақтарымызды қосқандай 5 қосу 5, 10. 1 қосу 4, 5 әрине. 7 қосу 1, 8. Дұрыс, балалар. Бірінші қатарды бітірдік. Келесі қатар 3 қосу 2, 5. 4 қосу 6, 10. 5 қосу 4. Ойланайық кішкене. 9. 1 қосу 5, 6. Дұрыс. 2 қосу 1. Енді бұл ең оңайы деп ойлаймын. 3. 1 қосу 9, 10. 7 қосу 2, дұрыс, 9. 6 қосу 1, 7. 2 қосу 6 қанша болады? 8 әрине. 3 қосылған 3, бұл да оңай деп ойлаймын. Кішкене ойланайық. 6. Дұрыс, балалар, міне біз бір емес 3 қатарды шығардық, 15 есеп шығардық. Жарайсыңдар, балалар. Осылай біз сендермен қосуды үйрендік, қаншама қосу есептерін шығардық. Келесі жолы біз сендермен алуды үйренетін боламыз. Бізді әрқашанда қарап жүріңдер. Айжан Леди YouTube каналынан лайк басып, осы видеоны достарыңызбен бөліссеңіздер болады. Сау болыңдар, балалар.